Сәлем, бұл математика нөлден бастап курсы 7-ші сабақ. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз процент. Жалпы процент дегеніміз не? Кез келген шаманың 100-ден 1 бөлігін процент деп атау қабылданған. Міне 1% дегеніміз бөлшек түрінде осылай 100-ден 1, ал ондық бөлшек түрде 0,100-ден 1. Мысалы, яғни кез келген процентті санға айналдыру үшін оны 100-ге бөлеміз. Мысалы 60%. 60%-ді санға айналдыру үшін 60-ты 100-ге бөлеміз. 75%. 75%-ді санға айналдыру үшін 75-ті 100-ге бөлеміз. Енді берілген санды процентпен жазу. Берілген санның процентін табу үшін процентті бөлшекпен жазып, берілген санды осы бөлшекке көбейту қажет. Мысалы, 200 саны болсын, 200 санның 10%-і қандай? Осыны табуымыз керек. Бірінші, осы процентімізді санға айналдырамыз. Яғни осы 10-ды бөлеміз 100-ге. Сонда бізде 0 мен 0 қысқартсақ 1/10 қалады. Енді келесі берілген санды осы бөлшекке көбейту қажет. Біздің берілген санымыз 200. 200-ді осы бөлшек, мына тұрған процентті айналдырғандағы бөлшек, осыған көбейтеміз. 1/10. 0 мен 0 қысқартсақ, сонда бізде 20 қалады екен. 200 санның 10%-і 20-ға тең. Тағы да бір мысал. Мысалы, 300 санның 62%-і нешеге тең? Ол үшін бірінші процентті санға айналдырамыз. 62-ні бөлеміз 100-ге. Оны біз бөлшек түрінде жазып алдық. Енді келесі берілген санымызға осы бөлшекті көбейтуіміз қажет. Астына жазайын. 300 көбейту 62 бөлу 100. Мына 100-дің 2 нөлімен, мына 300-дің 2 нөлін қысқартсақ, 3 көбейту 62 қалады. 3-ті 62-ге көбейтсек, 186. Яғни бізде 300 санның 62%-і 186-ға тең екен. Ендеше түсінікті болса, келесі тақырып процент бойынша санды табу. Проценті бойынша санды табу үшін процентті бөлшекпен жазып, берілген санды осы бөлшекке бөлу қажет. Мысалға, 65%-і 260-ға тең санды табайық. Бірінші дәл жаңағыдай процентті бөлшекпен жазуымыз қажет. Бұл жерде 65%-ді бөлшекпен жазсақ, оны 100-ге бөлеміз. Сол кезде бізде 0,165 шығады. Бізде берілген санымыз 260. 260-ды енді осы бөлшекке бөлу қажет. Жаңа көбейттік, енді бөлеміз. 260 бөлу 0,65. 0,165. Сонда біздің жауабымыз 400 шығады екен. Яғни 400 санының 65%-і 260-ға тең екен. Келесі 80%-і 420-ға тең санды табайық. Ең бірінші 80%-ді санға айналдырамыз. Ол үшін оны 100-ге бөлеміз. Сол кезде бізде 8 бөлу 10 қалады. Енді берілген санымызды 420-ны бөлеміз осы 8 бөлу 10-ға. Сонда біздің жауабымыз 525 шығады екен. Яғни 525 санының 80%-і 420-ға тең екен. Ендіше, берілген санның процентін табу және процент бойынша санды табу түсінікті болса, ары қарай есептер шығарайық. Ендіше, бірінші есеп адам массасының 65%-і, қарбыз массасының 98%-і, алма массасының 85%-і, картоп массасының 76%-і су. Адам массасының, қарбыз массасының, алма массасының, картоп массасының қандай бөлігі су? Тек бізде қандай бөлігі су екен сұрап тұр. Адам массасының 65%-і су, оны сан түрінде қалай жазамыз? Бөлшек түрінде яғни. 65 бөлу 100, процентті санға айналдыру үшін 100-ге бөлеміз. Сол кезде біздің жауабымыз 0,65. Адам массасының 0,65 бөлігі су. Қарбыз массасының 98 бөлігі. 98%, дәл осылай жазамыз. 98-ді бөлеміз 100-ге. Сонда біздің жауабымыз 0,198. Қарбыз массасының 0,198%-і су. Келесі, алма массасының 85%. 85%, бұны да дәл солай жазамыз. 85-ді бөлеміз 100-ге. Сол кезде бізде 0,185 шығады. Яғни алма массасының 0,185%-і су. Келесі, картоп массасы. Картоп массасы 76% су екен. 76-ны санға айналдыру үшін оны 100-ге бөлеміз. 0,176 бөлігі су. Түсінікті болса, келесі есеп
Үшінші суреттегі СВ кесіндісі АВ кесіндісінің неше проценті? Так, СВ кесіндісі АВ кесіндісінің неше проценті? АВ кесіндісі бізде толықтай 100%, иә? Ал бізде АС кесіндісі осының 30%-ын алып тұр екен, сонда СВ кесіндісі 70%-ын алып тұр. Яғни бізде АВ кесіндісінің 70%-ын СВ кесіндісі алып тұр. Екінші мысал, төртінші суреттегі FN кесіндісі КН кесіндісінің неше проценті? Бұл жерде дәл осындай есеп. Бізде КН толықтай 100%-ға тең, және оның КЕ 20%-ын, ЕФ 44%-ын алып тұр. 20-44-ті қоссақ бізде, общий КФ бізде 64%-ын алып тұр екен. Яғни бізде КН бізде 100% ғой, соның КФ 64%-ын алып тұр, сонда қалған бөлігі 36%-ын FN алып тұр екен. Түсінікті болса, онда келесі есеп. Сүттің 8%-ы ірімшік. 200 кг сүттен қанша ірімшік алынады? Бұл дәл осы мысалға, осы тақырыпқа арналған екен, берілген санның процентін табу бойынша. 8% ірімшік болса, онда 200 кг-нан қанша ірімшік алынады? 200-ді көбейтеміз 8 бөлу 100-ге. 8-ді, яғни санға айналдырып жатырмыз, 8%-ді. Сонда бізде осы 2 нөл мен осы 2 нөлді қысқартсақ, көбейту болғандықтан 8 көбейту 2-міз 16. Яғни 200 кг сүттің 16 кг ірімшік алынады екен. Ендеше келесі есеп, токар 350 бөлшек дайындап, күндік тапсырмасын 172%-ын орындады. Токар тапсырмадан артық неше бөлшек дайындады? Токар 350 бөлшек бір күнде дайындаған, және ол 172% орындады. Токар бір күнде 100% орындау керек еді, бірақ ол 172% артық орындады. Қанша пайыз артық орындаған? 72% артық орындады. Енді осы 350-дің берілген санымыздың 72%-ы қанша екенін табуымыз керек. Дәл жаңағыдай 350-ді көбейтеміз 72 бөлу 100-ге. Сонда біздің жауабымыз 0 мен 0-ді қысқартсақ, 35-ті 72-ге көбейтсек 2520, 10-ны бөлсек 10-ға, онда 0-дарын қысқартамыз, 252 бөлшек артық орындаған екен. Ендеше токардың бір күнде неше бөлшек дайындауы тиіс екенін тауып көрейік. 350-ден азайтамыз 252-ні. 98, яғни токар бір күнде 98 бөлшек орындау керек еді, бірақ ол 72%-ға асырып 350 бөлшек дайындады. Сонда ол 252 бөлшек артық дайындаған екен. Ендеше келесі есеп, тікбұрышты жер телімінің ені 84 метр, бұл оның ұзындығының 28%-ындай. Тікбұрышты жер телімінің ауданы неше гектар? Бізде мынандай тікбұрыш берілген, және оның ені 84. 84 бұл оның ұзындығының 28%-ындай. Бұл бізде осы тақырыпқа берілген проценті бойынша санды табу. Ендеше, бірінші процентімізді 28%-ті санға айналдырамыз, 100-ге бөлеміз, сол кезде бізде 0,28. Келесі 84-ті бөлеміз 0,28-ге. Сонда біздің жауабымыз 300, яғни бұл оның тіктөртбұрышты жер телімінің ұзындығы 300 екен. Енді біздің сұрағымыз ауданын табу. Ауданды табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз, 84-ті көбейтеміз 300-ге. Сонда жауабы, келесі есеп, дүкенге сатуға әкелген көкөністің бірінші күні 35%, ал екінші күні 28% сатылды. Үшінші күні қалған 333 килограмма сатылды. Дүкенге барлығы неше килограмм көкөніс әкелінді? Так, бізге X деген көкөніс әкелінген, оның бірінші күні 35%. Яғни X көбейту 35 бөлу 100. Бұл бізде бірінші күн. Бұл бізде бірінші күні. Екінші күні X көбейту 28 бөлу 100. Яғни 28% сатылды. Ал үшінші күні 333 килограмм сатылған екен. Дүкенге барлығы неше килограмм көкөніс әкелінді? Енді осылардың барлығын қоссақ, барлығы X-қа тең болу керек. Яғни бізде өйткені барлық көкөністі біз X деп алдық. Яғни бірінші күн сатылған көкөністі, екінші күні сатылған көкөністі, үшінші күні сатылған көкөністің барлығы қоссақ X-қа тең. Біз бұны теңдеу құру арқылы шығардық.
Біріншісінде бізде 0,35х бірінші күн сатылғаны, қосамыз екінші күні 0,128х, үшінші күні қосы 333 тең х. Енді осы теңдеуді шығару ғана қалды. 0,135 пен 0,128 қоссақ, 0,63 қосу 333 тең х. Енді 0,163-ті теңдіктің келесі жағына өткіземіз. Сонда 333 тең х азайту 0,163х. Сонда 333 тең х-тан 0,63х азайтсақ 0,37х. Енді мына 0,37-ні теңдіктің екінші жағына бөлу қылып өткізсек, 333 бөлу 0,137 тең болады 900. Барлығы 900 көкөніс әкелінген екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Сабақ пайдалы болса каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.